Екатерина Маркова төлмерекесіне көзіне еріксіз жас алады. Себебі сұм соғыста әкесімен кездейсоқ кездесіп, мәңгі көз жазып қалуы ол үшін әлігінге дейін ауыр. Вот я из Польши, начиная Польшу, Румынию, Венгрию, Австрию и 120 километров в город Трешбонь, не доходя до Праги, война кончилась. Вот 5 государств пешком и 5 назад шли. Некуда, не, ну, эшелонов не хватало. А меня вот отец, я его в Румынии, невзначай, встретила отца своего. Он меня не узнал совсем. Я его узнала. И он меня через час проводил в бой, ушли мы. После войны хотел меня встретить, а мы шли пешком, а он по эшелонам. А он тяжело ранен, он, вот он воевал в Прохоровке, командир взвода был танкового. Еліміздің көшбасшы партиясы атынан құттықтап барған Нұрмахан жолдаспен емен жақын сұхбат құрды. Бүгінде 93 жастағы Екатерина Андреевна әлі де тың, еш ашулануды білмейтін батыр, өз перзенттерінен немере сүйген бақытты әжей. Ал Халил Ергешев 1925 жылы 1 мамырда дүние келген. Екінші дүниежүзілік соғыста Сталинград қаласын жаудан азат етуге барын салған солдаттың бірі. Ұрыс даласындағы күндерін күні кеше орын алған жағдайдай жақсы біледі. Өз балаларының бейбіт күннің қадырын білуге шақырып, аузынан батасын үзген емес. Көп кетіп қалды Берлинде. Тек қана қазақ, өзбек, орыс халқы болды, басқа мемлекет болмады. Беларусиядан кірдік, я Украина, Сталинград дейді яғни. Күн санап қатар азайған Ұлытан соғысының ардагерлеріне құрмет көрсетуді билік партиясы мен Қазтрансгаз аймақ басшылығы жөн санап отыр. Мерекелік сыйын жасап, майдангер қарттың батасын алды. Балашақаға баш болаңлар. Яшыңға яш қосылсын, мен башымдан ұлық яш берсін бәрінге. Нұр-Отан партиясы осы республика көлемінде осы ардагерлерімізді ардақтайық деп осы бағытта біз жұмыстар атқарып отырмыз. Ал енді бүгінгі бірнеше үйлерге кіріп, осы жаңағы жақсы соғыс ардагерлерінің барлығын осы марапаттап, құттықтап, сол кісілерге саулық тілеп жүргеніміздің барлығы сол шүкіршілік деп айтам. Ал енді бұл кісілердің осы семьяларында, болмаса кейінгі ұрпақтарының алдында ұялмай осындай марқайып жасап жүргендеріне біз өте қуаныштымыз. Рабиға Бақытжанқызы, Нұркен Жалбиев, Нар-Ньюс.